Абай облысында жетім және ата-анасының қамқорлығын сықылған балаларды қолдауға арналған мейірім бағдарламасы іске асып келеді. Семей қаласының нөмір бірінші емханасы 12 жыл бойы патронатқа алған колледж түлегіне ақшалай сертификат табыс етті. Семей қаласының нөмірі бірінші емханасы 2012 жылдан бері Аленаның қамқоршысы. Емхананың 425 қызметкері жетім балаға қарайласып, 12 жыл бойы өз жалақыларының 1% отбасы банктегі шотына аударып отырған. 12 жыл ішінде жиналған 4 миллион теңгені Аленаға табыс етті. Сегодня для нашего коллектива. Бүгін біздің ұжым үшін жарқын әрі салтанатты күн. Бүгін біз патронатты қамқорлығымызда болған балаға ақшалай сертификатты табыстаймыз. Ұжымымыз 12 жыл көлемінде отбасы банққа ақша салғанның арқасында бүгін осында үлкен сома жиналып отыр. Бұл қаражат болашақта бойжеткенге көмектеседі деген сенімдеміз. Ең алдымен мейірім бағдарламасына қолдау көрсеткен Абай облысының әкімдігіне алғысымды білдіремін. Алена Голубова 22 жаста. Жарма ауданы Қоңырбейік ауылындағы мектепте білім алып, кейін Жарма технологиялық колледжін аяқтады. Мамандығы техник-механик және аспашы. Жетім балалар санатындағы бойжеткенге Семейдің жаңа ауданынан пәтер берілген болатын. Енді мейірімді жандардың көмегімен пәтерін жабдықтайтын болды. Когда обустрою квартиру? Пәтердің ішін жабдықтаймын. Пәтерді Қарағайлыдан алдым. Сапасы жақсы. Нөмірі бірінші емханаға ақша жинап көмектескендері үшін рахмет айтамын. Пәтерде барлығы жақсы жасалған. Жөндеуді қажет етпейді. 2024 жылы ақпан айында бастау алған мейірім акциясы жетім балалардың мәселелеріне қоғам назарын аударуға және отбасылық тәрбиені насихаттауға бағытталған. Қазіргі таңда облыс бойынша 222 балаға түрлі ұйымдар бекітілген. Бүгінгі дейін олардың шоттарына 28 миллион теңгеден астам қаражат жиналды. Жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған 222 балаға қазіргі таңда осы бизнес сектор квази мемлекеттік секторды тарту арқылы осы балаларға әлеуметтік қолдау көрсету мақсатында осы акция іске асырылып келеді. Бірінші қала поликлиниканың ұжымы осы біздің патронаттық балаға осына қолдау көрсетіп, жаңағы өзінің үлесін қосқан болатын. Биыл жыл басынан бері облыс аудандары мен Семей қаласында ата-анасының қамқорлығынан тыс қалған 42 жас тұрғын пәтер алды. Жылдың соңына дейін осы әлеуметтік санаттағы 10 адам баспанаға ие болмақ. Сұлтан Жоламанов, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.